Поселок не пускают. 42500 уже подали заявку, уже шестой день ждем. Выселили из квартиры. Қайырымдылықпен айналысатын ұйым таратқан видеодағы азамат отбасымен далада қалып, жұрттан көмек сұрады. Вот сидим в Көкжиеке, на улице, можно сказать, на остановке. Без каких-либо средств на выживание, можно сказать. Вот жена, вот наши вещи. Если есть люди, которые могут хоть чем помочь, большое спасибо заранее. Осы кейіпкер сияқты төтенше жағдай кезінде жалдап тұрып жатқан пәтердің ақысын төлей алмағандар көбейді. Олар жұмыс тоқтап, табысыз қалған соң көмек сұрауға мәжбүрміз дейді. Хозяева требует полной арендной платы. Үй иелері толық төлемді беруді талап етіп отыр. Мен төлей алмаймын. Біріншіден төтенше жағдай, жұмыс тоқтап тұр, кіріс жоқ. Бұл мәселе неге мемлекеттік деңгейде шешілмейді? Төтенше жағдай кезінде карантин аяқталғанша қожайындар пәтер ақысын талап етпейтін заң болса деймін. Хотя бы до конца карантина. Карпатаны қинап тұр, енді бұл карантин қай уақытқа дейін болады? Банкқа дейін қойған ақшам жоқ, бұл квартираға деген 50 мың теңге төлеймін квартираға ше. Оны уже март айын төлеген жоқпын, осы уже апрель айы басталды, екінші айға кетіп жатыр да. Жалда уақысын талап ету, не кейінге шегеру үй иесінің еркіндегі мәселе. Желіде таралған суреттерден карантин уағында пәтер ақыны алудан бас тартқан немесе женгілдік жасағандардың да барын байқауға болады. Сондай женгілдік алған азаматтың алғысы шексіз. Карпалтан төлі уақыты етті. Солғаны соған айтқаным, конкурстан төлі да жүре бер деді. Шымкентке бара бер отбасыңа. Келесің келгеннен кейін, по факту, келген күніңнен бастап төлейсің деді маған. Бұл менің атымнан жеңілдік болсын, енді бұл жағдайда ешкім ойлаған жоқ қой, бұлай болатынын деді. Сосын мен қуанып кеттім. Жылжымайтын мүлік бағытында жұмыс істейтін криша.кз сайтындағы жарнамалар жиі жаңарып тұр. Хабарламалар жүздеп, кейде мыңдап көріліп жатыр. Ал риэлтордың сөзінше, бұл айда Алматыда пәтер ақы арзандап, сұраныс азайған. Примерно 10% азайды ғой. 20-30% звондайды. Бір күн ішінде 1-2 звонок болса, сол жақсы. А так минимум бізде 10-15 звонок күніне звондайтын. Күніне бір аренда тапсырамыз. Қазір ондай, конечно, жағдайда. Бір жұмада бір рет болса, сол жақсы болушы еді бізге. Қазір ондай енді аз клиенттер ғана айтылады. Алматының полиция департаменті пәтерден пәтерге көшіп жүру карантин ережесін бұзу дейді. Егер ондай азаматтар ұсталса, хаттама толтырылады. Соңғы шешімді сот шығарады, ал ауылға қайтқысы келгендер блокпосттан өте алмайды. Қазақстандағы төтенше жағдай мен кей қалалардағы карантин мамырдың біріне дейін ұзартылған. Манас Қайыртайұлы, Азамат Жанқатов, Тоқмолда Құсайынов, Азаттық ТВ.